Әлемде соның ішінде елімізде де көз ауруына шалдығатындар жылдан жылға көбейіп келеді. Бұл туралы заманауи офтальмологияның стратегиялық мәселелері және оларды шешу жолдары конгресінде айтылды. Іс-шараға жиналған жетекші мамандар көз ауруларын емдеудің жаңа әдістері мен инновациялық технологиялар мәселелерін талқылады. Дәстүрге айналған жиын туралы толығырақ тілші материалында. Жыл сайын географиясы кеңейіп келе жатқан офтальмологтар конгресі биыл 500-ден аса маманның басын қосты. Тәжірибе алмасу алаңына айналған жиында катаракта және шыны безі хирургиясы, глаукома, көздің онкологиялық және қан тамырлары патологиясы сынды тақырыптар қозғалған. Сондай ақ Қазақстандық офтальмологтар қоғамы алғаш рет саладағы стратегиялық маңызды бағыттарды көтеретін сараптамалық кеңестер құрды. Олардың қатарына нақты мәселелерді шешуге қатысатын және өз жобаларын ұсынатын ең тәжірибелі дәрігерлер қосылған. Все близорукости дой, а останжах скоро майтн, бугун балдар, вон и сиу сводр. Коз аурлар, брун чага алпас джет сектинги гильген аурлар блок спе казар жасар паражатор. Он мендит турде умр сапас на балансте. Курдели сурактан берн осы конгрессте каз талхаймс. Конференция барысында офтальмологияның өзекті мәселелерімен қатар көз ауруларын диагностикалау мен емдеудегі соңғы инновациялар ұсынылған. Әлемнің 10-нан аса елінен жиналған мамандар арнайы көрмеде озық технологиялармен танысуға мүмкіндік алды. Я привез доклад большой по... Мен көздің қабынуына арналған күрделі хирургия туралы баяндамамен келдім. Көз ауруларын ерте диагностикалау бүгінде аса назар аударуды қажет етіп отыр. Сондықтан бұл конгресс тәжірибе алмасу үшін тамашалан. Іс-шараны былтыр 90 жылдық мерейтойын атап өткен Қазақ көз аурулары ғылыми зерттеу институты мен Қазақстандық офтальмологтар қоғамы республикалық қоғамдық бірлестігі ұйымдастырған. Конгресс қорытындысында Қазақстандағы офтальмологияны жоғары деңгейге шығаруға көмектесетін қадамдар қабылданады. Жансая Олжабек, Мерейлім Қайырболатқызы, Ғани Қауылов, Алматы телеарнасы.